Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мақтарал шаруашылығы суландыру жүйесіне құрылған еліміздегі бірден бір ірі аймақ. Осы мақсатта жұмыс атқаратын каналдар мен арықтар мұнда жетерлік. Алайда оның бәрі судың ысырап болуына жол берген. Ендігі жерде мұндай жүйесіздік болмайды. Өйткені қазір аудан аумағында құны 124 миллиард теңге болатын заманауи үлгідегі каналдың құрылысы жүруде. Жалпы Мақтарал ауданында 9 елді мекен мен 2 кент орналасқан. Нақты айтсақ, оның бәрі де осы ағын суға тәуелді. Өйткені шаруашылық жайы солай. Дегенмен, бұған дейін де мұнда каналдар аз болмаған. Бірақ қарапайым түрде қазылған ол каналдар судың ысырап болуына бейімдеу келген. Ендігі жерде ондай келеңсіздік орын алмайды. Өйткені қазылып жатқан бұл каналдардың табаны мен жиектері толықтай бетондалады. Ені, көлемі, су өткеру қабілеттілігі әртүрлі. Мысалы, жаңағы республика аралық Малек каналында 13 мың текше метр секундына су өтсе, біздің К18 каналымызда 12 мың текше метр секундына су өтеді. Еуразиялық банктен бөлінген бұл халықаралық тендерді ирандық Тоннель Сад Ариана компаниясы ұтып алған. Дегенмен құрылысқа қазақстандық 6 мердігер компанияда тартылып жұмыс атқаруда. Бұл біздің Қазақстандағы бірінші жобамыз. Бұған қосымша Арыс, Түркістан бағытында тағы бір жобамыз бар. Әзірге ешқандай проблема жоқ. Бола қалса бірлесіп шешеміз. Жұмыс күші жеткілікті. Сондай ақ Армения мен Израильден және Тәжікстаннан келген мамандарымыз да бар. Биылғы жылдың сәуірінде басталған құрылыс 2021 жылы аяқталады деп жоспарланған. Әзірге үш ауыл округін суландыруға арналған құрылыстар бірнеше бағытта жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша, құрылысқа қажетті техникалар мен адам күші жеткілікті. Мақтарал ауданында дәл осында бірнеше каналдың құрылысы қарқынды жүруде. Ал мына құрылысы қарқынды жүріп жатқан каналдың жалпы ұзындығы 24 шақырымды құрайды. Бұл құрылыс толық аяқталған тұста осындағы 11 мың гектар алқап толық суландырылатын болады. Мақтарал ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Телебеков, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.